Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер және оқушылар. Егер сіздер болашақта химиядан олимпиадамен айналысуды жоспарлап отырсаңыздар, немесе жалпы органикалық химияны толық түрде түсінгілеріңіз келсе, мен сіздермен бірге Джонатан Пол Клейден бастаған органикалық химия кітабын талдауды жөн санап отырмын. Алдағы уақытта мен осы органикалық химияның үш томдығымен толықтай танысып, маңызды тұстары бойынша бейне баяндар түсіріп, YouTube, Instagram каналдарға салып отыратын боламын. Енді біздің бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз екінші бөлімнің органикалық қосылыстардың құрылысы. Яғни біз органикалық қосылыстардың формуласын салумен айналысатын боламыз. Әрине, бұл кітапты сіздер әрі қарай жақсы меңгеріп кетулеріңіз үшін сіздерде 9-11 сыныптың органикалық базасы болу керек. Өйткені бұл кітап негізінен студенттерге бағытталған. Егер де сіздер олимпиадамен айналысқыларыңыз келсе, әрине сіздер уже 9-дың химиясын, органикалық химиясын 9-шы сыныпта қарастырылатын, 11-дің органикалық химиясымен жақсы таныс болуларыңыз шарт. Енді біз әрі қарай алдағы уақытта осы Клейден ұсынған оңай әдістермен және формуларды салу әдістеріне тоқталатын боламыз. Сонымен бірінші тоқталатын нәрсе, яғни кез келген органикалық қосылыстардың формуласын салғанда, органикалық қосылыстардың формуласы, яғни шынайылыққа ие болу қажет. Яғни шынайылық деп отырғанымыз не? Мұнда линолен қышқылының үш түрлі формуласы көрсетілген. Үшеуінде линолен қышқылының сандық және сапалық құрамын дәл көрсетеді. Яғни ондағы байланыстарды айқын аңғаруға болады, қос байланыстарды. Мінекей. Оған қоса функционалдық топтарды аңғаруға болады. Міне мында да қос байланыстар тұр, функционалдық топтар тұр. Міне мынау да функционалдық топ, қос байланыстар. Енді осылардың қайсысы шынайы түрін көрсетеді. Яғни қайсысы шындыққа жақын. Әрине ол біріншісі. Себебі линолен қышқылы бұл түзу сызық бойында орналаспайды. Біріншіден. Екіншіден көміртек пен сутектердің арасындағы байланыс бұрышы 90 градусқа тең емес. Бұлардың барлығы яғни шындыққа жараспайды. Сондықтан да кез келген органикалық қосылыстардың формуласын салғанда шынайылыққа жақындата түсу керек. Мүмкіндігінше әрине. Енді біз әрі қарай жалғастыратын болсақ, яғни мұнда линолен қышқылының яғни зерттеулер арқылы дәлелденген формуласы. Қазір бір минут. Зерттеулері арқылы дәлелденген формуласы міне. Қарап отырсаңыздар, мұнда көміртек атомдары арасындағы байланыс түзу емес, яғни ирек түрінде келтірілген. Сондықтан біздің бұдан шығаратын бірінші қорытындымыз, яғни бірінші қағидатымыз. Көміртек атомынан тұратын қанқаны ирек түрінде салуға жет. Яғни мысалы бізде келесі бір қосылыс берілсін. Жақсылап түсініп алу үшін біз мысалы алайық бутанды. Бутан өздерің жақсы білесіздер, 4 көміртек атомынан тұрады. Осы 4 көміртек атомынан тұратын бутанды салған кезде біз көбіне міне осылай салып үйренеміз мектеп бағдарламасында. Жаңа айтып өткендей, бұл әлдеқайда шындыққа жанаспайды. Сондықтан да бірінші шығаратын қорытындымыз, көміртектің құрылысын салған кезде міне осы ирек формада салу қажет. Бұл әлдеқайда шындыққа жанасады. Одан кейін сутектерді толықтыратын боламыз. Яғни мынау формасына қарағанда бізде міне мынау формасы әлдеқайда шындыққа жанасады.
Енді екінші назар аударатын нәрсе ол әрине үнемділік. Мұнда Клейденнің кітабында мысал көрсетіледі. Мұнда Мона Лизаның суреті көрсетілген. Егер біз бірінші суретке назар аударатын болсақ, бұл әлде қайда бұл суретті қарағанда сразу аңғаруға болады. Кім салынғанын, оны кім салғанын бәрін сразу. Бірақ әрине бұндай ғып суретті айқын түрде салу өте ұзақ уақытқа жетеді. Ал енді екінші суретке қарайтын болсақ, бұл суретке қарап отырып, Мона Лизаның картинасы екенін аңғару мүмкін емес. Ал енді үшінші суреттен аңғаруға болады, бірақ ең бастысы, бұл әлдеқайда аз уақытқа жетеді. Жаңылмасам, сол кітапта бұны салуға 10 минут уақыт жұмсалды деп айтылған. Сәйкесінше, бізде ең бірінші критерий бұл әрине шынайы болу керек. Яғни, мысалы, химиктер, немесе мында суреттің мысалында келтірілгенін, өнертанушылар қараған кезде сразу бұл қандай картина, кім бейнеленген аңғару керек. Бірақ әрине оны біз органикалық химияда 2 сағат, 3 сағат оны әсемдеп отыра алмаймыз. Сондықтан екінші үнемділік қажет. Сондықтан да мында жаңағы линолеум қышқылының 2 түрлі формуласы көрсетілген. Жаңа біз бірінші қортындыда айтқан болатынбыз. Мында көміртектердің несі ирек болу керек деп. Бірақ мында сутектерді барлығын салып отыру ұзақ уақытқа жетеді. Сондықтан да көбіне химиктер екінші формуланы қолданады. Яғни біз көбіне осыны салып үйренуіміз қажет. Не себепті бұл дейтін болсақ, мында екі жағдайда да көміртектің қаңқасы ирек түрінде көрсетілген. Және функционалдық топтарды айқын аңғаруға болады. Міне бізде функционалдық топтар айқын көрініп тұр. Көміртектің қаңқасы дұрыс көрсетілген. Ең бастысы осы ретте түсіну қажет. Органикалық химияда қосылыстар реакцияға түскен кезде функционалдық топтар бойынша, немесе басқаша оны активті центрлер бойынша реакцияға түседі. Біздің жағдайымызда активті центрлер көрсетілген. Міне қос байланыстар және карбоксил тобы. Осы екі топ осы линолеум қышқылының қасиетін анықтайды. Сәйкесінше бізде екінші формулада осы айқын екеуінде де айқын көрініп тұр. Бірақ біз не себепті екіншісін таңдаймыз? Себебі екіншісін салу әлде қайда аз уақытты қажет етеді. Және тағы артықшылығы ол бірінші формуланың, яғни мынаны біз бір деп қояқ, мынаны екі деп қояқ. Бірінші формуланың көрсететін ақпараттардың барлығын өзінде сақтаған екінші формула, яғни функционалдық топтар барлығы көрініп тұр. Ал енді бізде мында көміртектер мен мынау көміртектер мен сутектердің ешқандай маңызы жоқ. Ол, яғни химиялық реакцияға түспейді біздің жағдайымызда, ол өзгеріссіз қалады. Сондықтан оны айқын көрсетудің қажеттілігі жоқ. Сәйкесінше біз оны графикалық формуласы арқылы оларды жасырын түрде береміз. Себебі оның маңызы жоқ. Ал бізге қажетті функционалдық топтар екінші формулада айқын аңғарылып тұр. Сондықтан да құрметті оқушылар, алдағы уақытта олимпиадада немесе мектеп бағдарламасында органикалық қосылыстардың формуласын салғанда графикалық формуласын салуды меңгеру қажет. Бұл құрылымдық формула беретін ақпараттардың барлығын қамтиды біріншіден, екіншіден әлдеқайда үнемді. Келесі, енді бұларды қалай салу қажет? Соған тоқталып өтейік. Қараңыздар, бұл ретте органикалық химиктер бұл графикалық формуланы сразу аңғарады. Яғни әрбір шыңда көміртек атомының бар екенін ескеру керек. Көміртек атомының, мынау әрбір шыңда көміртек атомдары бар екенін ескеру керек біріншіден. Екіншіден, назар аударатын нәрсе, әрбір көміртек атомы сутекпен толық қаныққан деп есептеледі. Яғни, мысалы біз шеткі көміртек атомын қарайтын болсақ, ол тек қана бір байланыс түзген. Органикада көміртек атомы 4 байланыс түзу керек. Сәйкесінше қалған 3 байланысы ол сутекпен байланысады деп есептейді. Яғни сіздер осылай графикалық формуланы көргенде оны дұрыс түсіне білулеріңіз керек. Көбіне мектеп бағдарламасында бензолдың графикалық формуласын беріп жатады. Көбіне. Осыны мысалында біз түсінейік. Қанша көміртек қанша сутекпен байланысқан? Нөмірлеп қояқ түсіну үшін.
Енді бірінші көміртектен бастайық. Мынау бірінші көміртегіміз, басқа түсті алайын. Бірінші көміртегіміз. Бір байланс, екі байланс, үш байланс түзіп тұр. Сәйкесінше бұған тағы бір байланс керек. Сәйкесінше мында бір сутегі бар деп есептейміз. Екінші көміртекте бір байланс, екі байланс, үш байланс түзіп тұр. Сәйкесінше мында да бір байланс керек. Яғни барлығының бірдей, сондықтан да барлығына бір сутектен керек. Сонда бізде C6H6-мыз шығады. Міне мынау біздің бензолдың графикалық формуласы. Көрдіңіздер ма, мұны былай салған әлде қайда көп уақыт кетеді. Бірақ жаңа айтып өткенде екеуі бірдей ақпаратты береді. Бізге тек қана ең маңызды оның құрылымын, функционалдық топтарын көрсету, екінші әрине уақытты үнемдеу. Енді бұл ретте тағы ескеретін екі қағидат бар. Біріншіден, егер сутек көміртекпен байланысса, біз оны мүлде көрсетпейміз. Ал егер басқа элементтермен байланысса, оны міндетті түрде көрсетеміз. Мысалы, назар аударатын болсаңыздар, мені мынау сутек көрсетілген, себебі ол көміртекпен емес, оттек атыммен байланысқан. Егер де азот атыммен байланысса, амин топтарында, оларды міндетті түрде көрсету қажет. Ал егер көміртекпен байланысса сутек, олар көрсетілмейді. Мысалы, мында мынау екі шыңда көміртек атомы екі байланыс түзген. Сәйкесінше әрқайсысы екі сутекті қосып алу керек деп түсіну керек. Тағы да қайталап айтамын. Яғни бұл графикалық формуланың маңызы көміртек пен сутекті көрсетпеу арқылы уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Бірақ сіздер бұны қараған кезде түсіне білулеріңіз керек. Әрбір шыңда көміртек атом бар екен, олар толығымен сутекпен қанығатын. Және олар қалай, қанша сутекпен байланысу қажеттігін де есептей білулеріңіз керек. Міне, мынау жерге назар аударатын болса, мысалы көміртек бір байланыс, екі байланыс, үш байланыс түзген. Сәйкесінше төртінші байланысқа тағы бір сутек қажет деген сөз. Осылайша сіздер сутекті, көміртекті таба аласыздар. Енді біз әрі қарай жылжи. Енді бір бұл тақырыпты толық түсіну үшін, яғни үнемділікті, бірнеше қосылыстардың графикалық формуласын қарастырайық сіздермен бірге. Мысалы, бірінші біз қарастырайық, мысалы, пропил аминдікін. Пропил амин. Пропил амин деп отырғамыз, бұл C3H7NH2. Жаңа айтып өткенде, бірінші көміртек қаңқасын саламыз. 1, 2, 3. Міне көрдіңіздер ғой, ирек қып саламыз. Және үшінші, міне азот. Және ол әрбір сутекпен байланысқан. Міне мынау NH2. Мынау пропиламиннің құрылымдық формуласы. Немесе біз салайық басқа бір қосылысты. Мысалы, гексан. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Осыған әрбір функционалдық топтарды жалғап көрсетейік. Мысалы, мында біз жалғай аламыз. Жаңада NH2-ні. Онда сутекті айқын көрсетуіміз қажет. Екінші назар аударатын нәрсе, мысалы, мында карбоксил тобын жалғай. Карбоксил тобын жалғайтын болсақ, міне мынауымыз оттегіміз, мынау оттегі H. Ал егер, мысалы, біз кетотопты жалғайтын болсақ, міне кетотопымыз. Тағы гидроксил тобын жалғайтын болсақ, міне осылай көрсетеміз. Хлорды жалғайтын болсақ, міндетті түрде басқа элементтерді көрсетеміз. Бұл ретте әрине дәл осындай қосылыс сіздерге келу ықтималдығы өте төмен, бірақ мен сіздерге бұл формуланың мысалында тек көміртек пен сутек тікелей бір-бірімен байланысса ғана көрсетілмейді. Қалған функционалдық топтардың барлығы көрсетілуі шарт. Осыны айтқалы отырмын. Мында тағы да мысалы қос байланыс көрсетуімізге болады. Осылайша біз кез келген функционалдық топты айқын көре аламыз, және біз түсінуіміз керек, әрбір бұрыштарда, әрбір иректердің шыңдарына көміртегі атомы бар екенін ұмытпаңыздар. Әрі қарай жалғастырайық. Үшінші, бұл әрине айқындылық. Айқындылық деп отырғанымыз не? Яғни, біз егер формуланы қараған кезде, немесе басқа, егер сіз олимпиадаға қатысып, сіздің жұмысыңызды әділ қазылар мүшелері тексерген кезде сіздің функционалдық топтарыңызды, байланыстарды барлығын
айқын аңғаруға ше. Яғни барлығы айқын көрініп тұруға ше. Яғни айқындылық деп отырғанымыз осы. Мысалы, біз қандай қосылыс алайық? Бізде бір неше функционалдық топ болсын. Мысалы, көбіне амин қышқылдарының мысалында қарастырайық. Міне, бізде міне мынадай амин қышқылы бар. Мында бізде қос байланысымыз бар, мында OH-ымыз бар. Мында мысалы NH2 тобымыз бар. N, H, H. Осы ретте салған кезде міне мына жерден уже бізде басты қанқаны, оған қоса амин тобын, карбоксил тобын айқын аңғаруға болады. Яғни түсінікті түрде осылай салуға тырысу керек. Және мүмкіндігінше байланыс бұрышы мен байланыс бұрышы да көрсетуге тырысуға жет. Егер де өздерің жақсы білесіздер, қос байланыс болса, байланыс бұрышы 120 градус, үш байланыс болса 180 градус, ал бізде SP3 гибридтелу формасы болса, ол кезде әрине 109 градус. Енді 109 градусты біз көбіне ирек түрінде көрсетуге тырысамыз. Мысалы, бізде қос байланыс бар қосылыс берілетін болса, мысалы, міне, мынауымыз қос байланыс, бұларды да бұрышы мүмкіндігінше 120 градусқа сәйкес болуы қажет. Мысалы, мында тағы бір не болатын болса, мысалы, хлор жалғанатын болса. Яғни мынау байланыстарды барынша 120 градусқа жақындату қажет. Міне, оның мысалы ретінде міне мынаны аңғаруға болады. Міне, 120 градус үшке бөлініп жатыр. Ал егер де мысалы бізде үш байланыс болатын болса, оны міне былайынан салып көрсетуіміз қажет. Яғни мында уже байланыс бұрышы 180 екенін көрсетуге аңғаруға болады. Яғни үшінші назар аударатын айқындылық деп отырғанымыз осы. Сонымен жалпы қорытынды жасайтын болсақ. Біріншіден, әрине формуламыз шындыққа жанасқан болуы керек. Соның нәтижесінде біз бірінші қорытынды жасадық, ол қорытындымыз көміртек қаңқасын егер ұзын болатын болса, оны ирек түрінде салуымыз қажет. Мысалы, жаңа айтып өткендей, пентандыкын салатын болсақ, түзу қоп емес, оны ирек формада саламыз дедік. Міне мынау пентандык. Екінші қорытындымыз, әрине біз графикалық формуласын салуға тырысуымыз керек. Яғни егер көміртек пен сутек тікелей байланысса, оны көрсетудің қажеті жоқ. Яғни химиктер онсыз да түсіне. Үшінші қорытындымыз, яғни функционалдық топтар, байланыс бұрыштары айқын көрсетілуі шарт. Осы үш қорытындыны ескере отырып, мен сіздерге қазір амин қышқылдарының формулаларын жіберемін. Соларды барынша сіздер салуға тырысуларыңыз керек графикалық түрде. Одан кейін мен Клейдің кітабындағы оның жауаптарын жіберемін. Сонымен өз-өздеріңізді тексересіздер. Клейдінің кітабы сіздерге уже қолжетімді болуы мүмкін. Сондықтан да сіздер өздеріңіз оқып, үш томдығымен танысып шықсаңыздар, одан дұрыс нұсқасы жоқ. Ал егер уақыттарыңыз тығыз болып, сіздер негізгі моменттерін меңгергілеріңіз келсе, осы бейне баяндарды топтамасын қараңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет, сау болыңыздар.